Ресейдің 10 облысында 70 мыңға жуық қазақ тұрады. Олар салт дәстүрді сақтап, ұлттық өнерге ерекше көңіл бөліп келеді. Бір ғана 10 өңірінде қандастарымыз 25 ұлттық ансамбль құрып, қазақ өнерін кеңінен насихаттап жүр. Тұран би ансамблі 5 жыл бұрын құрылған. Алғашқы уақытта құрамында 5-6 адам болса, қазір жас бишілер саны 100-ден асады. Жергілікті қазақтар ансамбль мүшелеріне киімді өз қаражатына тігеді. Ғимаратты да жалға алған. Мы вообще коллектив общественной организации «Казахи Омска». Выступаем на всех площадках города. Ресейдің барлық өңірін аралап, ұлттық өнерді ұлықтап жүрміз. Оған қоса шетелге де жиі шығып тұрамыз. Мақсатымыз ұлттық өнерді насихаттау. Бір топта жігіттер болса, 7 топта қыздар. Алдағы уақытта басқа аймақтарда өз филиалымызды ашсақ дейміз. Ал жергілікті орыс би ансамбльдері ежелгі қазақтың биіне қызығушылық танытып отыр. Ал орыс театрлары Қамажай, Маусымжан сияқты қазақ билерін орындағысы келеді. Казахский танец в нем есть. Қазақтың бейінде қайталанбас ерекше мәдениеттің үлгісі бар. Оны басқа бейлерде кездесере бермейсің. Өзгешелігі де осы. Орыс бейінде белгілі бір шектеулер болса, сіздердің бейіңізде ұлттың рухы жаны бар. Жергілікті өнерпаздар қазақтың әуезді әндерінде әуелетеді. Аймақта қазақтың дәстүрлі мың әні байқауы жиі өтіп тұрады. Қазақтың ғұрыптық өлең жырларынан бастап, әйгілі халық композиторлары шығармалары ай сайын дәстүрлі концерттерде шырқалады. Работает. Прямо очень активно работает очень много национальных культурных. Омбыдағы достық үйінде 40-тан астам ұлттық бірлестік жұмыс істейді. Осы орайда қазақ ұлттық қоғамдық ұйымдарының жұмысын ерекше атап өткім келеді. Өз салт-дәстүрлерін сақтап, тілді де насихаттап жүр. Біз өз тарапымыздан барынша қолдау көрсетуге дайынбыз. Қандастарымыз ұлттық құндылықтарды ерекше қастерлейді. Болашақта Омбы облысында қазақ театрын ашуды да жоспарлап отыр. Омбы облысынан Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.